Ал құрметті қонақтар, құрметті студенттер, құрметті Болат аға, Хансейіт аға, қонақтар, қош келдіңіздер Жамбыл атындағы кітапханаға. Бүгін Жамбыл атындағы қалалық жасөспірімдер кітапханасында белгілі ақын ағамыз, публицист, жазушы, сыншы, республикалық және халықаралық сыйлықтың лауреаты Болат Шарақынбайдың қайшылықтар дилеммасы және желтоқсан рухтау атты қос кітабының таныстырылымы өтуде. Қайшылықтар дилеммасы белгілі ақын Талант Әдебиевичтің бұл кезекті кітабына сын жанрына арналған, ал желтоқсан рухтау деген кітабы 1986 жылғы желтоқсан қаһарманы қайраткер қаламгердің бұл кітабында жас қазақтардың ерлік күресі, лайықты бағасын ала алмай жүрген ұлт азаттық көтерілістің тарихи, саяси, құқықтық мәселелері жан-жақты сөз болады. Кешіміздің жүргізушісі, сыншы, филология ғылымдарының докторы, профессор Хансейіт Әбдезұлы ағамыз. Ал аға, сөз кезегі өздеріңізде. Қош келдіңіздер. Құрметті оқушылар, құрметті қонақтар, бүгін мынау Жамбыл бабамыздың атындағы Алматы қалалық жасөспірімдер кітапханасында үлкен іс-шара өткізейін деп отырмыз. Өздерің алдарың болсындар. Менің түсінуімше мектепке келген оқушыларсыңдар ғой, иә? Колледжден, иә, колледжден келген. Колледжден келген біздің студенттеріміз екен. Рахмет сіздерге уақыт тауып, бөліп, байқап отырған ұстаздарыңыз да бар сияқты арадарыңыз ғой, иә? Ұстаздарыңыз да кетті. Сіздерге рахмет айтамын бірінші кезекте. Мынадай алыстапқан заманда, мынадай көшенің барлығы пробка тығын заманда осы қазақтың қаламгерлерін қолына қалам ұстаған ағаларымды сыйлап келіп бүгін осыған қатысқандарға рахмет айтамын бірінші кезекте. Екінші, мынау атларыңызды оқытқан Болат Шарқынбай деген менің бауырым, інім, әрі досым, қазақтың үлкен қаламгері, жаңа осында кітапхананың қызметкері інім жақсы айтты. Әдебиет сыншысы, ақын, көсемсөзші, публицист, әдебиеттанушы ғалым, бір сырлы, сегіз қырлы өте талантты ағаларым. Бұған дейін де бірнеше кітабын тұсаукесерін өткен, осыдан ұмытпасам 3-4 жыл бұрын ұлттық кітапханада қазақтың мемлекеттік ұлттық кітапханасында тура осындай үлкен екі кітабы жарыққа шығып, бір кітабы таза өзінің поэзиясы, яғни өлеңдері, екінші кітабы көсем сөзі, яғни публицистикасы. Сонда екі кітабымды мен көріп алған кезінде ол да осындай бейдеңгейде өткен ол жерде ұлттық кітапханадан кейін қалы көп болды, қаламгерлер көп болды. Бұл енді міне шағын залда шағын халық болмаса да болса өте құнды, өте маңызды кітаптың тұсаукесері деп отырмыз. Жаңағы кірісті сөзінде жаңағы мен өзім айттым, екі кітап, біреуі сын кітабы, әдеби сын кітабы, ол қайшылықтар дилеммасы деп аталады, 22-ші жылы жарық көрді. Болат ағаларымның, яғни Болат Шарақынбайдың ұзақ жылғы әдеби сын мақалаларынан тұратын жинақ біріншісі. Ол мақалалар кезінде қазақ әдебиеті, ана тілі, Түркістан, егемен Қазақстан, әдебиет айдыны, жас қазақ үні, Қазақстан заман газеттерінде, Айқын газеттерінде барлығында, яғни біздің ұлттық басылымдардың бәрінде жарық көрген мақалалардан тұрады. Яғни оны қазақ оқырманы жақсы біледі деген сөз. Оның ішінде Абайдан бастап осы былтыр ғана біз 110 жылдығын атап өткен қазақтың үлкен прозаик жазушысы Рахметұлы Райымқұловқа дейінгі сонда 20 жол мақала бар. Оның ішінде қазақтың үлкен үлкен ақындар туралы Өтірәк мақаласына ғана асыл сөз өтейін. Ол тәуелсіздік және қазақ поэзиясы деген үлкен көлем мақаласында қазақтың қазіргі үлкен үлкен арқалы белді ақындардың шығармашылығы тоқталады. Темірхан Бейнетбек бастап, Нұрлан Мәуленұлына дейін,
Тұншықпек Атақымызы, тағына басқа Сейт Қалей Нұржан, Адай Сабыр, сонда-сонда қазір бұнда қазақ поэзиясының көшін басына көшкен үлкен қонақтар тұрды. Одан басқа да жаңа айттым, тәкендері бұл туралы тағы да осы қазақтың үлкен қаламгерлері туралы, ішінде үлкен қазақтың үлкен ақындар туралы. Сол мақалалардың бәрі осы кітапты үстіне кірген, қазір тұсауын кесеміз. Яғни әдебиеттану ғылымындағы, әдебиет сынындағы өте елеулі кітап. Былтыр жарыққа шыққан алдыңғы жылы, бірақ былтыр жыл қорытындысында мен әдеби сын жанрды баяндауды ұстаған кезімде олардың кітабын кіргізгенмін, талдадым былтыр. Залда отырған 500-ге жуық қазақ қаламгерлері салауаттың қаламгерлері түгел тыңдады. Сол былтыр мен баяндама кіргізген 10-15 кітаптың ішіндегі ең жылдың олжасы болған кітап деп мен бағаламын. Енді екінші кітап жаңа байқадыңыздар 90. Ол енді қасиетті тақырып, өте күрделі тақырып, қиын тақырып. Ол тақырыпты екінің бірі бара бермейді. Арамызға жазушылар одағы төрағасының бірінші орынбасары, ақын, прозаик, әдебиеттанушы ғалым Нұржан Қуантайұлы келді. Қате мұнда тұрмысы. Қуантайұлы ағаларыңыз арнайы келіп отыр. Қаршамырақ жазушылар одағы ақын. Ал енді екінші кітап қысқаша айтайын, бұл кітап та өте құнды кітап. Себебі бұл кітап білесіздер 90 көтерілісі, кейбір кезде 90 оқиғасы дейміз, бірақ мен өзім кезінде 90-ның 10 жылдығына арнап мақала жазған кезде бұны 90 көтерілісі деп тақырып қойған. Бұл 90 көтерілісі бұл Қызыл империяның құлатуына фундамент болған. Сол Қызыл империяның ыдырауына, Совет одағының құлауына алғашқы сол бірінші сол Қызыл империяның сол құлататын алғашқы қадамдардың бірі осы. Қарагөз қазақтың қыздары мен Қарадабала қазақтың балдарының білесіңдер 86 жылы 90 көтерілісі шыққан сол тарихи оқиға туралы кітап өте құнды кітап. Бұның ішінде сол 86-тан бастап енді жақында 40 жыл болды ғой, 40 жылдан 2 жылдан кейін 40 жыл болды. Осы 40 жыл бойы Болат ағаларының жазып, зерттеп, шырылдап, әр жерді айтып, сөйлеп, бәрі қазақ газеттерінің бәрі жазып жүрген материалдардың сол ең таңдаулысы, мақалалардың ең таңдаулысы осы кітапты ішіндегі. Бұл кітапта солай. Бұл кітаптың ішіндегі мақаланың бәрі сол 90-ның тарихы, 90-ның тағдыры, 90-ға қатысқан, құрбан болған, шейіт болған жас қазақ жігіттеріміз, студенттерінің тағдыры. Сонан соң барып жазықсыз зардап шеккен басқа да қазақ жігіттері мен қыздарының тағдыры, солардың бәрі Болат ағаларын өзі 90-шы сол жаңағы қанды қырғын ішіне өзі болған, көзімен көрген, өзі таяқ жеген, түрмеге отырған ағаларын. Сол өзі көрген оқиғаны қаламгер ретінде, жазушы ретінде соның бәрін жүрегінен өткізіп қайта жазған мақалалары. Ол мақалалар да кезінде бірі 30 жыл бойы қазақ әдебиеті, ана тілі, Түркістан, жас қазақ күні, Қазақстан заман, сосын барып жас алаш, сол газеттердің бәрінде шыққан. Көбісі мақала болып шыққан, көбісі сұхбат. Осы былтыр ғана 90 күні келген кезде мен есімді Түркістан газетінде Болат ағалардың көбін Айқарбай Егеметке сол 90 туралы естелігі сұхбат шықты. Бүгінгі дейін осы 90 тақырыбын айнып кетпей, басқа тақырып ауысып кетпей, соған адал жазып келе жатқан бірде бір ағаларымыз жазушы осы Болат ағалар. Сондықтан осы кітаптың қазір тұсауын кесеміз. Алдымен кітаптың тұсауын кесе алайын бірінші кезекте. Сосын барып осынау көп құрықтарымыз келіп отыр. Қазаққа бейінді жазушылар, баспагерлер, журналистер келіп отыр, ағалар қазір оқыса сөйлейді. Бірақ қазір мына кітаптың алдымен тұсау кесерін жасап алайық та сосын барып ары қарай сол Қазақстан жазушылар одағының төрағасының бірінші орынбасары
Нұржан Қойтай ағаларыңыз ашып, арқылы сөйлей береміз. Бұнда, бұна кітап тұсау сөйлейді, Қазақстан жасырдамын, яғни, қай сөйлей береміз. Е, сөйлей шығамыз, сөйлей шығамыз. Нұржан Қойтай ұлы, сосын бар, Қазақтың көп қалай бір, кім, Ертай Айғали ұлы, және Талғат Айтбай ұлы, және Болат, еліміз сол төртеуміз шығып, бұна кітаптың тұсауын кесіңіздер. Оқырманы көп болсын, көпір. Оқырманы көп болсын. Ал енді құрметті студенттер, құрметті әдебиет сүйер қауым, құрметті апайлар, міне қазір тұсауы кесілді, міне бірақ бірінші кітабыны қайшылықтап дилеммасы деген кітап мінекей жаңа айтқан әдеби сын, әдебиеттану мақалалары біздің қазақ әдебиетінің тарихын, қазіргі әдеби процесті, қазіргі әдеби сынды білгісі келетін студенттер болса, осында келіп мына қонаға қазағыларды тастап кетеді. Осы кітапты танысаңдар, ол бірінші кітап осы. Екінші кітап міне «Желтоқсан рух дауылы» деп аталады. Яғни қысқаша тұрғанда кітап осы міне. Оның үстінде «Желтоқсанның тарихы» бар. Өте көп кітап, үш томдық, бұра бірінші томы. Бүгін жарыққа шығып тұсау кесіліп жатыр. Әлі екі томның қолжазбасы дайын, енді кітап болып шыққан кезде оның да амандық болса тұсауын кесеміз. Бұл енді өте құнды болады, себебі бұл біздің қазақтың тарихы, тағдыры, кешегі басынан өткен тауқыметі, желтоқсан көтерілісі деген жақсы білесіңдер, бәрі оқығансыңдар, деңіздерді көресіңдер. Сондағы қаншама жүздеген қазақтың қыздары мен жігіттері сол желтоқсан оқиғасының кезінде жазықсыз атылды, жазықсыз өлім жазасына кесілді, жазықсыз жапа шекті, көзділерге қудаланды. Жұмысқа қаншама қазудың, жемпидің, селқоз институттың студенттері, қаншама студенттер оқудан шығарды білесіздер. Мен өзім сол кезде қазуде оқытушы болып істеп жүрдім. Біздің қазудың өзінен мыңға жуық студент жазықсыз оқудан шығарылды. Мына алаңға шықтыңдар деп, суреттің ішінде барсыңдар, суретке түсіп аласыңдар деп, видеокамераға түсіп аласыңдар деп. Осы сол тарихты білгенің келсе мына кітапты оқыңдар. Яғни желтоқсан рухта болып, оның да болдағының кітапқана бұрдағасын. Білесің кітапқана бәрі, кітапқана бұрдағасын бәрі. Ал енді ары осы кітаптан талқылау көшейін, бір үш сөз. Мына қарашаңыра Қазақстан жазушылар одағына келіп отырған Қазақстан жазушылар одағы басқармасының төрағасының бірінші орынбасары. Көрнекті жазушы қаламгер, әдебиет сыншысы, әдебиеттанушы ғалым Нұржан Қонтай, ол ағаңызға сөз береміз қазір. Нұржан Қонтайға ашып, осы жиынның алғаш сөзін Нұржан өзің бастайсын. Сосын артына кейін арқылы тағы да басқа орынға бере береміз. Сөйлеймін. Сөйлеймін. Ал қайырлы күн, құрметті әдебиет сүйер қауым, қадірлі жастар. Бұл жерде жастар келіп отыр екен. Әдебиет жақсы көретін жастар екені көрініп тұр. Қадірлі зиялы қауым, енді бүгін ерекше күннің бірі, өйткені қазіргі қазақ әдебиетіндегі
үлкен буынға кетіп қалған міне қазақ ақыны әдебиет сыншысы Болат Шарақымбай ағаларымыздың оның екі кітабының тұсауы кесілді. Енді бүкіңді мен білгеніме 30 жылдан асыпты, сонау Үлкен газетінде, одан кейін Ана тілі газетінде, кейінгі Қазақ әдебиеті газетінде сын бөлімінде жұмыс істеді, сын бөлімінде қызмет етті. Содан бері бүкіңді жақсы білеміз. Болат ағаларың әдебиетте ақылды етіп танылған қазіргі қазақ поэзиясындағы үлкен сүйікті қаламгерлердің бірі деп айтуға болады. Өйткені бірнеше жыр жинағы шыққан бүкіл етеміз осыдан 25 жыл бұрын бірге өткеніміз Қазақстан жазушылар одағына бүкіл менен бір секцияда бірге өттік. Екеуміз былай айтқанда екеуміз тағдырласпыз. Одан кейін ең әуелі бүкіл Ана тілі газетіндегі мақалалардан таныдым. Сол енді ақын ретінде таныдық. Ақын ретінде жазып шығып осы өзінің поэзиялық жырларымен Қазақстан жазушылар одағының мүшесі болды осыдан 25 жыл бұрын. Одан бері міне қаншама уақыт өндірте жазып келе жатыр. Бірнеше жыр жинақтарының авторы. Соңғы кезде Қазақ әдебиеті газетінде сын бөлімінде жүргенінде өте бір жақсы әдебиеттануға қатысты жақсы мақалалар жазды. Солардың біраз осында кіріпті. Қайшылық дилеммасы дейтін алып оқуға туралы кітап. Қазіргі қазақ әдебиетінің бағыт-бағдары қандай, поэзиясы қандай, жалпы әдебиеттегі жаңашылдық деген не, дәстүр деген өзіне осыған байланысты Болат Шарқымбайдың өзінің ойлары осы жинақта топтастырылған. Уақыттарыңыз болса бір оқып шықсаңыздар, еш өкінбейсіздер. Енді бүгінгі тағдырлас біз жатырмыз, екінші біреуіңізге ұқсастырмыз, бүгін сіз 90-ға тікелей қатысқан қаһарман және осы 90 туралы кітап міне шығарып отыр. Қаншалар дүниеге жазды 90-ға байланысты. Енді біз қатыспасақ та 90 осы бүгінгі қатарлы азаматтармен араласып жүріп 90 туралы бір шығарма жазғанбыз. Сол жағынан тағы да ұқсастығымыз бар. Мына қайшылық дилеммасындағы мына бірінші мақаланың өзінен Болат Шарақымбайдың егер жас күннен кірсе үлкен қазақ әдебиет танымдағы үлкен ғалым болатынына менің көзім анық жетіп отыр. Әйел бұл кісі журналистиканы таңдады. Егер қазақ әдебиет танымында жас күннен кірсе қазір үлкен профессор ғылым докторы болып отыратын мына қолтаңбамда тәуелсіздік және қазіргі қазақ поэзиясы дейтін мына бір 40 беттен тұратын үлкен сүйікті шығармада әдеби сын мақаласында кешегі дүниеден өткен Жәркен Бөдеш, одан бетінде кешегі дүниеден өткен Несіпбек Айт, бетінде Серік Ақсұңқарұлы тағы басқа қазақтың 70-ші жылдары келген қазақ поэзиясының көрнекті өкілдерінің өлеңдерін жіліктеп кәдімгідей жан жақты талдайды. Осыны оқып отырып бөкеннің тек қана туа бітті атын ғана емес, сонымен бірге теория жағынан да өте терең білетін қай дүниені болсын өзінің терең білетін әдебиеттанушы білгір сыншы екенін көрсете алатын осы бір ғана мақаласымен атап айтуға болады. Мысалы бұл жерде сонау постмодернистік поэзияның қазіргі қазақ поэзиясына қалай келуі ірі өкілдерінің жаңағы кешегі Елиот, Эзра Паул, Томас Елиоттардың шығармаларында қазақша қалай сөйлетуге болады, олардың пікірлері постмодернистік поэзия туралы, осыны осы жерде де шолу жасап келеді. Сондықтан жалпы мына қазіргі әлем әдебиетінде поэзияның сәт тоқырап тұрғанын атап айтуымыз керек. Соның барлығын өзінің осы шығармаларында бүкіл жан жақты талдап айтады. Енді қазақ поэзиясы әлем поэзиясындағы 5-6 ұлы поэзиямен қатар тұрған екіталай поэзияны атап айтуымыз керек. Қазақ поэзиясымен біз мақтануымыз керек. Біздер жаңағы шетел әдебиеті болса кішкене бізде төменшіктеу бар. Бірақ қай жағынан болсын қазақ әдебиеті өзінің тек орталық азияда емес әлем әдебиетінде алғашқы бестікте тұрған әдебиет деп біз атап айтуды мақтанамыз. Соның барлығын осы қайшылықтар дилеммасы кітабында Болат Шарақымбай осы ойларды таратып айтады. Енді өзі де ақын, бұл кісі бүкіннің өлеңдері осы бүгінгі кеште тұсаукесер кешінде оқылу керек. Болат Шарақымбайдың өлеңдері туралы
кезінде әдебиет сыншылары жақсы баға берген. Тек қана соңғы уақытта поэзия ғана емес, осы әдеби сын жанрында да, әдебиет тану жанрында да біраз дүниелер жазып келе жатыр. Міне кітабы, жинақ соңғы кітабы «Айшылықтар дилеммасы» осының айқын айғағы. Сондықтан бүгінгі екі кітапта құтты болсын. Бұның барлығы шын мәнінде қаламгердің қазақ әдебиетіндегі өзінің орны бар үлкен қаламгердің еңбегі екенін атап айтуымыз керек. Бүгінгі тұсаукесер құтты болсын, екі кітаптың өкі шығармашылығыңыз дами берсін. Қазір енді нағыз ер шағыңыздасыз. Әлі де жазғаныңыз көп болсын, жаза беріңіз, көп томдықтарыңыз шықсын, соның тұсаукесерінде отыруға жазсын. Рахмет. Бұрыңызға рахмет, өте жақсы қамтып, ауқымды айтты. Шынында «Қайшылықтар дилеммасы» деген кітап біздің соңғы бір 5-6 жылдың ішінде шыққан әдебиет кітаптарының ішіндегі шынында оқ бойы осы кітап. Жаңа Нұржан өте жақсы айтты, шынында жаңа керек болса оның ішінде постмодернизм де бар, қазақ поэзиясына жаңалық алып келген ақындар да бар. Біздің абыз ағаларымыз да бар ішінде, жаңа айттым ғой, абайдан бастап жұмекен, жұбан, темірхан, медетбек барлығы бар, ұлықбек. Бүгінгі сонау маңғыстауда жатқан екі мықты ақын Серікқали Нұржан пенен жаңа кім Адай Сабырға дейін бар. Сонда өте кітап. Енді мынау жаңа осында біраз публицист, көсемсөзші, журналист ағалары келіп отыр. Болат інімнің жаңа мен кірісті сөзімді айттым ғой, ол тек қана әдебиет сыншысы, әдебиеттанушы ғалым болмаса ақын ғана емес, сонымен бірге үлкен көсемсөзші, яғни терминмен айтсақ публицист, яғни көсемсөздің шебері Болат ағаларым. Жаңа міне экраннан көрсетіп жатты, «Көрмейін десем көзім бар» деген кітаптың тұсаукесері ұмытпасам осыдан 4 жыл бұрын ұлттық кітапханада тұсауы кесілді, менің алғы сөзіме шықты. Сол кітапты мен бастай-ақ оқып шықтым. Соның ішінде біздің ана тіліміз туралы, ана тіліміздің қазіргі жетім күйі, қазақ тілі неге өзінің толыққанды мемлекет тілі ретінде өзінің қызмет атқара алмай жатыр, қазақ мәдениетін басқа да тілдер мәселелері, яғни ел туралы, жер туралы, шекарамыз туралы, тәуелсіздігіміз туралы, жаңа айтты мемлекеттік тіл туралы, сосын барып біздің тарихымыз туралы, барлығы сол жаңа «Көрмейін десем көзім бар» деген кітаптың ішінде бар. Мүмкін Болат ағаларын тауып отырсам, кітапқана орнында бір данасын беріп қояр, оны көресіздер. Осыдан 4 жылдың тұсауы кесілген. Мынаның ішіне кірмеген мақалалардың барлығы сол жаңағы «Көрмейін десем көзім бар», «Айтпайын десем сөзім бар» деген екі томдыққа кірген көсем сөздері Болат ағаларының сол екі кітаптың ішінде. Ол екі кітап өте құнды бағалы кітап. Яғни ол жерде қазақ спорты туралы да бар, қазақ футболында туралы бар. Неге қазақ спорттың бағы жанбайды деген, болса біздің ұмыт қалған атақты спортшыларымыз туралы да бар ішінде. Сосын барып мынау Ұлы Отан соғысында ерлік көрсеткен батырларымыз туралы да бар. Яғни жаңағы жоқтаушы жоқ, іздеуші жоқ, бірақ қазақ ұлтына орасан еңбек сіңірген, ерлік жасаған қазақ үшін, бірақ ұмыт болған қаншама қазақтың арыстарын, осы Болат ағаларын біздің тарихқа қайтадан оралыпты, алып келді. Жаңағы екі томдық ішінде сол да бар, солдар да бар. Сондықтан оқыңдар, егер жөнді жоқ болса біздің ұлттық кітапханада да бар. Өрдің бар ғой бүгінде. Біздің мына Абай менен Абылай хан бұрышындағы ұлттық кітапханамызда бар. Жаңағы екі кітап оқыңдар. Мен мынау сөздің сәті келіп тұрған кезде айтып отырмын. Яғни «Көрмейін десем көзім бар, айтпайын десем сөзім бар» деген тақырыбынан байқап тұрсыңдар кітаптың. Иә, сол Болат ағаларымды толғандырған, ойнатқан, жүрегіне маза бермеген көптеген қазақтың мұңы мен тағдыры, қазақтың тарихы. Біздің мынау 30 жылдың ішінде қазақ руханиятындағы ойсырап жатқан тұстарымыз барлығы сол үшін жазылған. Енді ары қарай жалғастырайын, осы мына бүгінгі тұсаукесер өткен екі кітап туралы келесі сөздің арамызда отырған Ертай Айғалиұлы деген ағаларыңыз отыр.
кезінде Қазақстан заман деген газетті ұзақ жыл басқарған бас редактор болған. Иә, қазір сол газеттің аты қазір өзгерді. Қазақстан дәуірі деген біздің ұлттық басылымымыздың газеттің бас редакторы, үлкен жазушы, әдебиет сыншысы. Осы ереке сізге берейін сөз. Ассаламу алейкум. Қадірлі жазушылар, көрсетушілер, ақындар, сәлем жерде қазақтың қара көз, менің балаларым, қыздарым, бұл жерде бір сұлса, шүлде, келіп отыр екесіздер. Сәуір айының кеше ғана махаббат күні болған, осындай бір жастың бір алауды күні ғой. Бүгін енді сол бір жалғас сияқты. Мынау енді Болат Шарапбай деген ағаларыңызды мүмкін білерсіздер, мүмкін білмесіздер. Бүгін енді бір пайдасыңдар енді. Жансейіт бауырында, Нұржан бауырында әдемілеп тұр, тереңдеп айтып жатыр. Жалпы мен Болат Шарапбайды бұрыннан көптен білемін және жақсы көремін. Неге келдім? Ерекше жақсы көремін. Іздеп отырамын, сағынамын кейде. Бүгін телефон соқпай қалмасқан болса, бәрі менің мақалам бар еді, бүгін деп айтпаса, сол сөздерді мен бір түрлі сағынып, бүгін өзіміз дейді. Ол енді оның сұлу болғандығы емес, костюм шалбары мықтылығы емес, мұртының бар әдемі екендігі емес. Оның өзін ұлтын сүйеді дейді. Ұлтын ғажайып сүйеді. Ұлттық рух, рухым бар биік өте керемет. Ұлттық мүдделі әрқашанда өзінің жанынан, жүрегінің қағысынан да биік қоятын үлкен азамат. Тағы бір қол шапалақтан жүрейікші осы. Бүгінде Болат інімді көрген сайын біз кеңес үкіметінде өскен адамбыз. Сол кеңес үкіметінің әдебиетіміз сусындағанбыз. Ақындарды оқығанбыз, жазушыларды оқығанбыз. Соның ішінде Николай Островский деген бар. Торш қалай шығыпты деген. Білесіңдер ме бізді ма? Торш қалай шығыпты деген. Енді ғажайып үлкен дүние. Соның кезінде біз керемет оқыдық. Қан жүйтік көгі әңгі тыңданды. Халло! Әңгі тыңданды. Өйдер шығар олар сөйлемейді. Бірақ тыңдамайды. Сонда мына торш қалай шығыпты дегенде осы бүгінгі есіме түседі. Болат. Атынан өзі Болат. Жан дүниесі де бәрі Болат. Мына өзі негіз Болат деген нәрсені мынау домна пешіне қайната беріп, қайната беріп, қайнатып одан соны құрып шығарады екен, құрып шығарады шындықта. Сондықтан мен кейде қатексіз болсын, неге құрып деп қояды екен? Деген өзімше ойланып қоямын. Сондықтан мына бүгінгі Болаттың әкесінде білем, көрді, мен келіп таныстырды кезінде. Негізі текті жерден шыққан батыр ғой, кеше жақында ғана мен газетімде Қоңыр батыр туралы, бұның бабасы туралы үлкен мақаласын шығардым. Яғни оның бабасы да батыр, бір жағынан әкесі тіл үшін, басқа елдің мүддесі үшін күресіп өткен керемет ғажайып жан еді әкесі сондай. Сондықтан мен ойлаймын, текті жерде шыққан текті біздің бүгін Хансейіт, Нұржан, Нұрекен айтпақшы. Көптеген әдемі жақтарын айтып жатыр ғой, сонда мен сол тектілік жақтан содан шыққан көрде ойлаймын. Сондалық, үлкен бір қазақтың кәдімгі анау мынау ақын емес бұл, жай ақын емес бұл, жай ақын емес бұл. Өте мықты, өткір жат, батыл жат, қай мақаласында осында сонда жүрегінің дүрсіл жатыр. Кереметке кәдімгі дүрсіл жүрді, гүлдетіп кәдімгі дүбірлетіп жатыр оқыған кезде өзің рахаттанасың. Мен жаңағы Хансейіт бауырым айтып отырған соң оқыңдар деп отырған. Ол үшін оқу керек. Бүгіннің шағымдарын оқу керек. Міне екі бүгін 790 рух дауыл дегенде екі тағы бір кітабымда жарыққа шығып отыр. Өте еңбекқор, өте жазушы, еңбекқор қаламгер. Мен мына Қазақстан дәуірінен іздеймін. Мұнда осы мына 790 рух дауылындағы көптеген материалдар осы менің газетімнен шығады. Осы біздің газетімізде Қазақстан дәуірі басқа газеттерді шығарып атап жатыр ғой. Негізі ең бір өткірін, ең бір мықты материалын, дүлей материалын, рухты материалын Болат аға көге мен бүгін бір мақала бітірдім. Соны апарып берейінші, мен қуанамын. Бүгін мақала келген кезде біздің газетіміздің беделі өсіп сөйтіп қалады, сол үшін айту керек. Өйткені оқиын жүр кәдімгі. Сондықтан бүгін мына құтты болсын, еркін тағы да перзенттің дүниеге келіп жатыр, бауы беріп болсын.
енді жазуын кемші емес. Өте көбіз араларын сіздердің ақтыры бар ма? Жоқ. Араларында. Ақтыры жазушы болам дегендер бар ма? Жоқ. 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 Бүгінгі кездесу сіздердің естеріңізде мәңгі қалады деп ойлаймын. Осындай сендер бақытсыздар Болат Шарахымбай мен Болат Шарахымбайдың шығармашылығы мен танысу, білісу кейбір қазір шықпаса да, анау Совет Мұқан, Мұхтар Әуез дейді ғой. Міне Мұхтар 23 ғасырдың Мұхтар Әуез бағдарында отыр. Совет Мұқан осы алдарында отыр деп ойлаймын. Қасымбай жұмасында көп біле білмейміз. Болат Шарахымбай бар ғой дейміз. Ой, пәлешеге түгел барып оны жазып алғандай десеңші. Кешегі Сәбит Мұқандарда, Мұқандарда да өткір батыл жазған бұл. Біле білген, біле білсек шындап. Сондықтан мына бүгінгі бір есеп беру дей ма, қалай бәрін мына оқтың жалпы жерде 500-600 адам болса да кемшін емес деп ойлаймын сондықтан. Мынау әрқашанда осындай биікте көріне бер, жазуын кәдімгі бір кеше кішкене ауырып кім болады, мен қорықтым, бүгін жаза алмай қаламын деген. Коронавируспен ауырып қалды. Содан мен қатты қорықтым. Бүгін тағы болған коронавирус деген жаман ғой. Адам есіне қалады. Сөйтсем бүгін одан сайын коронавирус ауырғанда одан сайын қатты жаза бастады. Иә, ақты мақты мәтіндер бере бастады. Соңғы бір қан тамбай тұрған үлкен шығармалар, мақалалар шығып жатыр қазір. Сондықтан мына газет оқыңыздар, кітап оқыңыздар. Бұл кітап көбіне кітап жөнінде керемет көп нәрселер айтылған. Сол кітап арқылы, міне газет арқылы, журнал оқу арқылы сендер жан-жүрегіңді байытасыңдар. Иә, сендер егер кітап оқымағанда бұл өмірде ең қиын қалған адамдар деп ойлаймын. Сондықтан айналайындар, көкелерім менің сендерді қатты үметінедім. Сен осы кітапты оқып, мұны талғат айтпайын деген батыр отыр. Мұны Болат деген үлкен газеттің бас редакторы отыр. Иә, сондықтан мынау бүгінгі кездесу әдемі тамаша кездесу. Сондықтан бұл кездесуді тек қана естеріңізде сақтамаңыздар. Енді жаңа Хан Сейіт ағаларың көкелерің айтып жатыр ғой, ана кітапты оқыңдар, мына кітапты оқыңдар деп сөйтіп жатыр. Сондықтан да кім бүгіннің Болат Шарахымбайдың батыр, бұл жаңа өте керемет айтты, 90-ға қатысып кәдімгі қаһарман батыр кім бүгін. Иә, сондықтан осындай батыр және шынайы мақалдардың бәрі шынайы, бірінен соң бірі өтеді, шынайы түгел шынайы түгел. Тек оқи білу керек, соны іздену керек, сондықтан сіздерге сол тек өтінішім сол. Сондықтан мына жерде мен мына бір жерде бір не шалып барып сонымен сөз айтайын. Мына жерде Рафаэль Ниязбеков деген үлкен өр ақын ғой, ағамыз соған сын жазған ғой. Сонда мына жерде көзім түсіп кетті. Бір ғана кішкентай жер, енді қажайын мен. Демек мұржасы қисық болса да бар қазақтың түтіні бір елдікті түзу шығуы басты шарт. Әр қазақтың жүрегі қазақ деп соғып тұру керек. Қазақ қазақты көргенде мұртын едірейтіп шалқақтамай жабанда қалған жалғызын көргендей елжірей қарағаны қымбат. Кеудеден итермей шамасы келсе бауырын тартып жұмыссызбен жұбатып мейірімін шашуы қажет. Ел кімдікі? Қазақтікі. Жер кімдікі? Қазақтікі. Мемлекет кімдікі? Қазақтікі. Сонда бар қазақ, бір қазақ болу үшін бізге не жетпейді? Барды барлау жетпейді. Олай болса, осы барды әр қазақ жүрегінің ең төрінде ұстауы керек деп бір толғау кішкенесін оқып, мына бұл әр шығарманы жазыңдар. Осы кітаптарды шығарып, Алла тағалам күш қуат берсін саған. Ой, рахмет. Ерекең рахмет. Ерғали досым рахмет. Енді Ерекеңнің сөзіне мен сөйлеу қиын болып қалды. Ал енді Ерғалидың сөзіне мен Ақордаға, Астанаға, Тоқаевқа хат жазсам ба деп отырмын. Биыл осы кітаптар үшін еңбек ері берсе болады. Қалай ойлайсыздар? Еңбек ері берді. Еңбек ері берді ол кітаптар. Еңбек ері болады. Енді Құдай қаласа келесі жылы алатын шығар еңбек ері. Кішкене арасында әзілдеп отырайық, менің ұстазым болушы еді Зейнолла Қабдолов деген академик. Академик, иә. Сол сенің
Зейнолла Қабдол ағамыз осындай басқарғанда, жиын кафедра басқарғанда, жиын конференция басқарғанда арасында осылай тұздықтап, әзіл айтып отыратын еді. Тұрсынбек Кәкішевке қарап отыратын, қазір Тұрсынбек Кәкішевке қазір сөз берем, оған дейін ана сөйлей алмайтындар сөйлеп бітсін, сен Тұрсынбек Кәкішевке сөйлеу қиын дейтін еді. Сол сияқты ерегіссіз деген сөйлеу қиын болып қалды енді. Талғат орындай отырмын ғой, не айтар екен деп енді бәрін айтып қойған сияқты ерекен. Мына арамызда бір Талғат ағаларым келіп отыр, Талғат айтпайұлы жыл он екі ай деген журналды мен жастар балаларға арналған керемет танымдық журнал. Сол журналдың бас редакторы жазушы қаламгер Талғат айтпайұлына сөз беремін. Тәке. Абайдал енді мына Болат туралы, ақын Болат туралы көп нәрсе айтылды, жан жақты айтылды. Болаттың ғалымдығы және әдебиетшілігі бар ма, әдебиетші ғалым зерттеушілігі сол тарихқа да терең бара алады. Біз енді Болат екеуміз көптен бері қызметтеспіз. Екеуміз мына 90 көтерілісі туралы Алматы 1986-1990 деген кітапты қолға алғанымызға 89-дан бері қарады, есептеңіз мәжар болған. 35 жыл өтті. Мұны 35 жылдан бері қарады, тек қана 90 көтерілісін дені дұрыс айтпады. Сол біздің кітабымыз алда, мұны осы алда жасы бір 10 күнде, 10 күннен кейін. 17 томы жарық көреді. Осы 17 томының 4 томы 90 көтерілісі атты мемлекеттік тапсырыспен жарық көрді. Дәуір баспасынан шығып жатыр. Болаттың ағаларын 90 көтерілісіне қатысқан қаһарман екенін білдіңдер. 90 тақырыбында тереңдеп баратыны тағдыр белгілі болды. Әлі ашылмаған қырлары көп. Болат екеуміз әлі алла жаса жұмыс істей береміз. Мынау Болаттың жаңағы екі кітап туралы айтылды ғой. Бұл кітапта шыққан материалдардың бәрі де мерзімдік басылымдарда жарық көрді. Болаттың ағаларының өзі Қазақстандағы мүйізі қарағайдай басылымдардың бәрімен атсалысып араласып көбісі қызмет етті. Мына кітап соның жемісі. Енді осымен бүгін жазарымыз осымен таусылмасын. Мына келген біздің артымызды, ізімізді ерген ұрпақ өзінің бір нағыз қалауын оқымандар. Ағамыз түптеп айтты ғой, бұл кітаптан оқу керек, танымдық дегендер деп. Сендерді оқығандарың керек балаларым. Оқымай атау сұрамайды. Сондықтан да оқыңдар. Телефонда керек, телевизорда көріңдер, бірақ қалауыңды көріңдер. Өздерінде тәрбиелік мәні бар. Қыз балаларды әдепті ана қылатын, ер азаматтарды ер жүріп қана болатындай отбасына тәрбие беретін хабарларды көріңдер. Біз сендерге сенеміз. Бүгінгінің шығармашылығы мына бәріміз арымызға ұлтты тәрбиелеп отыр. Қазағымыз өрісті келісті болса екен деп жазған дүниелер. Бәріміз аман болайық. Ал енді қазір мен осында бір топ студенттер Болат ағаларының өлеңін оқып береді, қазір арнайы дайындалып келген. Бір жағынан жаңа Нұржан ағаларын айтты ғой, поэзия кеші сияқты өткізейік деп. Сондықтан сол студенттерге сөз өзен берейік, қазір дайын тұрған студенттер осында бар екен. Солай ғой бүгін, жыр арнайын деп келген, өлең оқиын деп келген студенттер болса, қазір сол бір сепіріп алайын, соларға сөз беріп, сосын ары қарай ағаларын жалғастырады. Тағы да кішкене сабыр сақтаңдар, бір ары кетсе бір 10-15 минут ішінде бітіреміз. Жақсы ма? Асықсамысыңдар ма? Сендер қай колледждің студентісіңдер? Қандай колледждің? Алматы телекоммуникация да? Жақсы. Автомеханика. Жақсы. Ал арма жиналған қауым, сіздерді осындай атаулы күнге келуді мен шын жүректен құттықтаймын. Бұл тек қана Болат Шарахымбай көкеміздің кітабы емес, дүйім қазақ халқына арналған үлкен еңбек деп
бағалайын өзім. Сол себептен Болат көке, құтты болсын, екі бірдей кітабыңыз. Біз өзіміз Абай университетіне келіп тұрмыз. Болат көкем жұмыс жасайтын жер. Абай университетінде тәрбие департаменті бар. Сол жерде қызмет атқарамыз. Есімім Ақсұңқар Әлмахан бола. Осы Болат көкемен алғаш 2018 жылы студент болып Абай университетіне бірінші курсқа қабылдандық. Сол кезде алғаш таныстық. Сол Болат көке. Сол кезде бізге әділ қазылық жасап, өнерімізді бағалаған кісі осы кісі болатын. Содан бері енді Болат көкемен түрлі әңгімелер естіп жүрміз. Соңғы сұхбатымызда романтизм және прагматизм деген екі тақырыпты әңгімелескенбіз. Осы қоғамның қазіргі бет-бейнесі жайлы. Сол әңгімелерден Болат көкеміздің яғни интеллектуал адам екендігін де көруімізге болады деп ойлаймын. Сонымен қатар университетіміздің әлеуметтік даму жөніндегі проректор Мақсат Дүңесұлы және басқарма төрағасы ректорымыз Болат Кілепа Нәпиялының арнайы университет атымыздан бізге сыйлығы бар. Қабыл алсаңыз. Одан кейін менің қасымда отырған өзімнің інім Санжар Даярбек деген жігіт кеше ғана Қаныш Сәтбаевтың «Менің халқым менендей биік» атты республикалық айтысының жүлдегері, біздің университетіміздің студенті, қазір өзінің арнауын айтып беретін болады. Қайырлы күн, құрметті оқырмандар, ассалаумағалейкум Болат аға, ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Кешіңіз құтты болсын. Ал жаңа Ақсұңқар ағамыз айтып өткендей, мен Абай университетінің студентімін. Ақсұңқар аға сияқты Болат ағамыз ең бірінші қателеспесем, бірінші айтысында Болат аға қазылық еткен Ораз ауданы сөзін қарған айтыста, қазіргі таңда да айтыстарына қазылық етіп оңбағасы бөліп жүр. Бүгінгі күні бір емес осы кітапты шығару үлкен бақыт деп ойлаймын. Себебі көп жазушының қолынан, көп қаламгердің қолынан екі кітап шығару өте қиын дүние деп ойлаймын. Тіпті қазір мынау кітап аз оқылып жатқан уақытта кітап шығару ол кітапты оқырманға ұсыну үлкен дүние деп ойлаймын. Кітабыңыз құтты болсын, жыл сайын кітаптарыңыз шыға берсін. Ал енді мен Болат ағамызға арнап кішігірім арнау айтып берейін, қабыл алыңыздар. Қазағының қарына әрқашанда тоқ болса екен.
осында келіп тұрған көрерменмен, көрерменге бір алла, бір алла оң көзбен қарап жақ болса екен. Дей алмаймын намысын таптаса екен, әрдайым аттарында мақталса екен. Санжардың айтып тұрған әні сынды, әрдайым жырларында мақталса екен. Болаттай ағамыздың шашы құсап, көңіліңіз әрқашан ақ болса екен. Ой, рахмет. Көп-көп. Болма аға? Болды, рахмет. Мен өз бір ауыз айтсам. Ағалар мүшелі өрді. Болды, да. Сонда қортасын көрсің, әрі? Жақсы, да. Ал енді, мынау Абай университетінде кеп отырады, Абай университетін білесіздер ғой, бұрынғы Каспий ғой білесіздер. Бұл жерде жақын жерде тұр. Сол Абай университетінің студенттеріне рахмет айтып қояйық. Жаңа айтыс өлеңін оқыған жігіт кеше ғана біз бесте осы үш күн бұрын ғана төрт күн бұрын ғана қазақтың ұлы ғұлама ғалымы Қаныш Сәтбаевтың 25 жылдығын тойладық, бесте ғой. Бүкіл Қазақстан болып әлі тойлап отыр. Сол Қаныш аталарының 125 жылдық мерейтойына арналған жас ақындардың айтысы өтті. Сол айтыста жаңағы қазір есімін ұмыттым, атын кім еді? Кім деген? Санжар. Иә, Санжар. Сол жерде бас бәйге болған. Санжар, Санжар, сені құттаймын, Санжар. Бәйгеге құттаймын, Санжар. Ана орыс ала ағамның жолын берсін саған, иә. Ол Каспийде дік түректердің ішіндегі ең мықты айтыскер ақын сол орыс ала Досмосынов деген ағаларым болған. Одан да басқа қаншама айтыскер студенттер болды. Мен үлкен айтыстың аламан бәйгесінде талай жүлдені иеленген студенттердің айтыскерлері көрісі осы Каспийден шыққан. Бір бөлігіміздің қазгүлден шықты, Мұхаммеджан Тазабек бастаған, Дәулеткерей Кәпілі бастаған, бір топ студенттер, біздің қазгүл студенттері болатын. Міне, рахмет сендерге тағы да. Ал енді арғы жалғастырай, осында тағы да екі ағаларым келіп отыр, мен сөз беремін, сосын барлай. Жаңағы кітапхананың жауапты қызметкері қорытындылай, сосын Болат ағаларым өзіне сөз береміз. Сөйтіп аяқтаймыз, сабыр сақтаңыздар, оның үстіне автомеханика колледжінің сөйлетергесінде автомеханиктер еш уақытта аспайды, саспайды, асықпайды. Бұл сондай мамандық, ол жерде сабыр сақтап істеу керек. Нені жөндесең де, нені жасасаң да, нені ойлап тапсаң да. Ал енді келесі сөз достым Болат Батыр деген ағаларым келіп отыр. Шоңғыр газетінің бас редакторы. Ал айта берейін, мына бүгінгі өтіп жатқан шара өте орынды. Мынау Жамбыл атамыздың былай айтқанда шаһарында өтіп жатыр екен. Өзімде осы көшеде армандап жүретін едім, ашып алғаш емес екен деп ода болып қалар бұйырса. Мынау бүгін мен біз аттаспыз. Менде ат болады, онда атты болады. Біз көп жылдан бері әріптеспіз. Жұмыспанымды кездесіп қаламыз. Шараларда кездесіп қаламыз осындай. Үлкен шараларда кездесіп қаламыз. Түртіп жүреміз қағазға. Оңысын айтқан, жазғандарында түртіп жүреміз. Болат ағаның шығармашылығын поэзияда басымды жазған өлімдер біз газетке шыққан. Жаңа шыққан өлеңдерді біз басып отырдық бір бетке, поэзия бетіне, ақындық жағына. Қазір енді көп оқырмандар айтады, кітап оқымайды жастар дейді, газет оқымайды жастар дейді, оқитындар да бар, оқымайтындар да бар. Бірақ сіздер мына бақытсыздар. Біз ауылда оқығанда бізде кітапхана, кішкентай кітапхана болды, мектептен қашып тұрады. Бірақ мұғалім бар, тексеретін мен бар. Класстың қай бала қандай кітап оқиды деген. Сонда бар, тығылып бар кітап алып оқитын едік біздер. Сіздер бақытсыздар, қандай жағдай жасап жатыр. Керемет. Қазір мына бұл кітап мына төлемей жұмыс істейді екен, 24 сағат жұмыс істейді. Ол бір, екіншіде сіздер қандай бақытты адамсыздар, мына қарақшы қандай лауазымды адамдар келіп отыр, майталмандар, ақынның жазушылар келіп отыр.
мен бұрын ағаларым естейтін едім, Мұхтар Әуезовтің лекциясына басқа факультетті, басқа жоғары оқу орнынан барып тыңдайды екен Мұхтар Әуезовтің лекциясын тыңдайды. Филологтар ұмытқысы айтқандай лекцияны. Осындай қандай бақытты адамсыздар балаш, жаушылар одағының бірде төрағасын бірінші орынбасар келіп отыр. Қандай керемет. Бұндай ауылда ондай жоқ, бізді ауылда бір, мен қазір айтайын, мектепте 78 класс оқып жүргенде бізге милиция келеді, мектепке дәрігер келеді. Сосын бір ардагер келеді, мойны қысып, матаны байлап жібереміз, басқа шеп көрмейді деді. Құдайға шүкір, қандай мен қарамшы ауылдарымызда, қандай ауылдарымыз отыр. Тұлғалар отыр, елдің тұлғалары, елдің азаматтары отыр. Қандай сіздер бақытсыздар, ауылда ондай жоқ, ауылға бармайды бұндай. Мен өзім туып өскен жерімде Тұңғышбай ағамды алып бардым жетектеп. Көрсе екен осы балдар, білсе екен деп сұрай қалып бардым. Қандай құрмет жасап жатыр ұятқа деп сұрай қалды. Міне бүгін сіздер алдарыңызды, ұлы атаңыздың да үлкен шығармашылық кітаптарыңыз қазір қолдарыңызға. Мен тие ма, демей ма, қандай мен жаңа көз жүгіріп шықтым оқып. 90 оқиғасы ерекше. Оны айтатын уақыт өте көп, айта берсе. Мен мұны Аллажан деген авторды түсірген шығармашылықты біз газетке бергенбіз, өмірді өтіп кетті, иманды болсын. Қандай жазған, қандай қандай қиыншылық көрген адамдар. Егер сіздер білсеңдер, қазақ халқы өз тарихын білу керек. Тарихын білмеген бала ол, білмеймін, айтамын, сөз жоқ онда. Сондықтан сіздерге айтарым, кітапты көп оқу керек. Жастықтар кітап болу керек. Жамылатын көрпелерін газет болу керек. Кітап оқу отырып кітап болу керек. Бізде Құранда жүріп жазылған. Кітап оқу керек. Ғалым болыңдар дейді. Ғалым болмасындар дейді. Ғалымға қызмет жасаңдар. Сондықтан кітапты көп оқу керек. Мұны жерде енді сіздер жаңа техника деп отырсыз ғой. Колледжден келіп отырсыздар. Біздің Мұхтар Шаханов ағамыз да тракторист болған. Сөйтіп жазушыға келген ақын болған. Шығармашылығы да керемет. Әрине біз сіздерде қандай жан айтуға да болады, жазушы болып тұрамыз, ақындар тұрады. Біз мектепте оқып жүргенде шетелдің, ресейдің оқып ғалымдарын, ресейдің жазушыларымыз көп оқыды. Лермонтов, Михаил Юрьевич 28 жыл өмір сүрген барлығы бар. Мына бізде орыс театрының қатысы оқысының қатысында 28 жас өмір сүрді. Артта қандай әлем тастап кетті. Үш роман жазған Лермонтов 28 жыл барлығы өмір сүрген. Александр Сергеев Пушкин 38 жыл өмір сүрген. Есенин, Александр Сергей Александрович 30 жыл өмір сүрген. А біздің мына әнұранның авторы, иә, Жұмекен Нәжімедиевтің 47 жыл өмір сүрген бар. Аттарына қандай әлем тастап кеткен. Осы қазір жастар біле ме екен соны? Есенин кім екен? А бізді сол кезде Пушкинді, Есенинді, Лев Толстойдың өлеңдерін жаттатқан, біз жаттап өсіп, құдайға шүкір келдік осындай. Сондықтан сіздерге де айтамын, қолдарыңыздан кітап түспесін. Бүгінгі мынау осы ағаларыңыз алдарыңызға келіп айтып отыр. Шынында да көп айтуға да болады. Әрине әттеңай бір уақытты осында тығыз бізде. Уақытымызды барып бөлініп осыған келіп отырмыз. Сонша алтын уақытымыз бөлініп келіп отыр. Сіздер білсе екен деп, сіздер көрсе екен деп, осы жастар көрсе екен, білсе екен деп келеміз бізге. Ертең біздің де болашағымызда сіздердің қолдарыңызда отыр. Араларыңызда отыр, арасында бір министрлер де отыр, бір ғалым деді. Кім қай жерге барғандарыңызды. Сондықтан кітап көп оқыңдар. Анаға деген әкеге деген сүйіспеншілік көру керек. Кітапқа кіргенде ана образын шығару керек, образын жанрын шығару, жанрын дегенде кейіпкерін шығару керек. Сондай дәрежеге жетуіміз керек біз. Біздің қазақтың қыз батырлары білесіз ба қанша? Ұлы Отан соғысында қазақтың қандай батыр қыздары өмірден өтіп кетті. Көбі жастар білмейді оны. Үлсәбет үкіметі қанша басып тұрған. Қарағандыда ана бір танкист 4 қыз бала өмірден өтіп кеткен. Әрің үшін соны насихаттап жазбай отыр, кітапқа баспайды. А көп жерлерге барсаң жастардың көбі ана ұялы телефон шұқылап отырады. Оның әлем керек пе керек емес пе қызық емес, анаған кіріп кетсе қарап отырады. А кітап ол ерекше. Кітап газетті алып оқыған бала ол өседі. Кітап оқыған бала өседі, кітап оқымаған бала ол өшеді. Сондықтан кітапқа жақындаңыз. Ал мен бана сый сипатты тапсырып кетейін сұрақтар бері. Қайда отырды мен жүргізуші деген де бүйтеші. Сондықтан сіздерге де мына бүгінгі келген шараға құрбайтпай осы ағаларымыз жаңа айтып отырған сөз ашып жатырсыз ғой сосын ашып.
келгеннен құрып айтпаса екен деп, біз қолымыздан келгенше мына осында кітап әкеліп береміз, журнал әкеліп береміз, бірақ тегін береміз. Тегін беріп жатамын. Бірақ сіздерге бір тілейтін өтінішім, қазақ тілінде сөйлеген жақсы. Мына бүгін бізде Махамбет халықаралық қоры бар бізде. Бізде және Елі газет шығар, республикалық халықаралық шығоны дейтін газет стационарлы. Ол әдеби мәдени өнер газеті. Екінші Ұлы Дала дейтін газет, ол саяси газет. Сосын Махамбет журнал шығады, сосын Жұмекен деген журнал шығады. Мына бүгін осы шарада Болат ағаларымызды Махамбет атындағы халықаралық қордың атынан алғыс хатымыз бар. Кемдеңіз көп, жанай берсін. Қаламышында пайыз соғысын. Оның үстінде Болат ағаларымызға Махамбет атынан халықаралық қордың атынан Махамбет сыйлығы лауреат деген атағын. Күйдесін тағы көріп. Мен ғана мұна өзі Махамбет атындағы халықаралық қордың атынан. Мынау сол Махамбет атындағы халықаралық қордың медалін иеленді. Ханеке, Ханеке, Ханси. Ең бегер сияқты ғой. Біздің авторымен Бекен Иман тайып шығарсыр, Талғарандағы Қырғызстан Республикасының халық артисі, Қырғызстан Республикасының халық артисі. Сол кісінің атынан жүргізілдік мерейтой өткен, соған ғасыр той деген кітап шығарамыз. Сол сені қарап. Мынау енді алып қиматтан газет, біздің газетіміз оқырмандарға өздеріңіз қарап шығасыз, мынау кітапханан директорге бар ма екен? Кітапханан директорге. Әлгі біз айтып өткенге сын жүрмейді, мін жүрмейді, біз келе салады деп көз жүгіртеміз ғой анда-мында бағасына. Мына осы кітапханан ұжымы. Мынау енді осы газетті оқып келген оқырмандар білсін, бұл таза әдеби мәдени өнер газеті оппозициялыққа жатпайды, саясатқа жатпайтын газет. Мақалаларымыз белгілі болады, әдемілеп жазып, көркемдеп өлеңдерімізді болады, біз жайлы беріп тұрамыз. Сіздерге де тек қана шығармашылық табыс тілеймін. Араларыңызда ақын шығарып құдағыласа бұйырса, әншілер де шығарып араларыңызда. Бірақ кітапты жақын болды. Қай сөз сөйлесеңіздер, сөзінде мәнісі бар, сөзінде жаны бар, сөзінде есі бар дейді. Сондықтан кітапқа жақын болды. Кітапқа деген шешімен шығып болу керек. Сондықтан адам баласы да отанға деген шешімен шығып пайда болады. Әйе жәже бұна жүгіріп кете бермейсіңдер. Сондықтан сіздерге де ұстазға сыйланды. Ұстазын айтқаны ол сіздерге үлкен сабақ болады. Ұстаздарыңызға құрметтеймін. Әрқашанда қандай болмасын ұстаздарыңыз. Ал мына келіп отырған ағаларымызға үлкен тағзым, зиялы ағаларымыз келіп отыр. Сіздерге де мыңдап рахмет. Осы бүгінгі қолдап, бүгінгі осындай шығармашылық жұмыстарын жазып жатқан, шығып жатқан кітаптарын қолдап келіп отырсыздар. Сіздерге де көп рахмет. Болат рахмет, Болат бауырымызға. Мынау жаңа Болат үні мені қоймасақ кетті. Оны құра деген айтуға тиісті. Бүгін енді бірақ кеудеме Махамбет орденін алдым. Мынау кеудеме, тура кеудеме. Сол жақ кеудеме Махамбет атындағы медаль алдым. Сондықтан бүгіннен бастап 21-ші ғасырдың Махамбеті Болат Шарахмай деген ат береміз. Ол арау Махамбет, көтеріңіз. Әлен 21-ші ғасыр Махамбетті, ол Болат Шарахмай. Жақсы орденіңіз құтты болсын. Бұл орденді біреу күнгі маған беріңіз, біреу күнгі ерлерді беріңіз.
сөйтіп жүрейін ғой. Келеке ойынмайды. Келеске өзіңе. Сөйтейінші. Кандидатты жасып қойып жасып қойып. Мұндай бетіп орден деген да. Ал енді келесі барамыз күні жаңыны кешіп келді менің досым. Әрінім үлкен қазақ үлкен ғалымы, философ ғалымы, әлеметтанушы ғалымы, теолог ғалымы, не болса, тарихшы ғалымы, филолог ғалымы, Әбдірашид Бәкір деген ағаларыңыз келіп отыр. Қазірдің профессоры, бірнеше университеттің профессоры, сол Әбдірашид ініме сөз берейін. Армысыздар, құрметті қалай, білім бүгін жақсы күнде отырмыз. Кез келген ақынның, жазушының өмірге келген жаңа туындысы, жаңа туындысы осы өмірге келген бір нәрсесі сияқты. Оның бүкіл сол өмірінің барлығын мән беріп тұратын, өмірге сән беріп тұратын сондай үлкен керемет күй кешетін сәті. Сондықтан да осы бүгінгі қос ортап шыққан қос кітабы олар досымыздың құтты болсын, елдің игілігі не жарасын, жастардың көзіне шырақ жақсын, кеудесіне нұр құйсын деп жақсы игілікті тілек айтамын. Болат екеуміз әуелден таныспыз, үлкіден таныспыз, бір-біріміздің шығармашылығымызды жақсы білеміз. Жалпы адамда өзгермейтін бір не бар? Ол адамның жазу мәнері өзгермейді. Қалай қалыптаса да, ол солай сонымен бірге кетеді. Сондықтан да кез келген ақынның да өзінің жазу мәнері және де ойлау мәнері ол өзгермейтін өзіндік қолтаңбаға ие. Қазақтың ақын жазушылары, қазақ өзі ақын жанды, жалпы таланты қалымның бірі ғой. Сондықтан да ойшылдарында бар, жазушыларында жеткілікті ақындары екі қазақтың бірі десек болады. Бірақ соның ішінде озашалық өзіндік оймен, өзіндік өрнекпен келетін ақындар әрине сирек. Сіздердің және бүгінгі куә болған Болат ақындарыңыз сол қатардағы қазақ ақындарының бірі деуге болады. Екіншіден, әрбір ақынның ақындығы тек қана оның өлең жырымен көрінбейді, ол оның азаматтық позициясымен көрінеді. Азаматтық позиция дегеніміз не? Ол мына елге деген сүйіспеншілік, отанға деген сүйіспеншілік, ол өзінің халқына деген сүйіспеншілік, соның халқының мұңын жаңағы мұңдау, соғын жоқтау, түгендеу, міне осындай бір ауыр да азапты жол. Өйткені халықтың алдында жүрген серке әр уақытта көзге бірінші түседі. Оның қате айтқан сөзі, оның басқа сөздері сол халықтың өзіне барып бірінші ауыртыге. Сондықтан да Болат сияқты тағы да мінекей басқа да осы жерде отырған зиялы ағаларым сияқты бұларға қателесуге мүмкіндік берілмеген, ешқандай мүмкіндік берілмеген. Мінекей қарап отырсаңыздар, сол қандай ауыр жүк. Әшейінде адам қателессе, ол ертең оны жүнге салып аламын деп ойлауы мүмкін. Ал мынандай алдында жүрген серкелерге ондай мүмкіндік берілмеген. Бұл осындай ауыр жүкті арқалап жүрудің өзі де болмай шаруа емес. Мінекей сондықтан да мен Болат Шарахымбайұлы ағаларымызға бұдан әріде үлкен шығармашылық табыс тілеймін. Міне қарап отырсаңыздар, бүгін омырауында құрмет орденінің президенттің өзі берген қатарына, оң жағына Махамбет ордені келіп қонды, сол жағы тағы да сондай сыйлы қоғамдық ордені келіп қонып жатыр. Бұл дегеніміз сый құрметтің белгісі, осы қоғамның Болат Шарахымбай ақынға деген, Болат Шарахымбай публицистке деген, Болат Шарахымбай зерттеуші ғалымға деген сый құрметі деп
қабылдайын. Сондықтан да бүгінгі осы шығармашылық отырған кешіңіз құтты болсын. Мынау отырған қалың сізді сыйлап келіп отырған оқырман қауымның үлесімен әр уақытта шыға беріңіз. Денсаулығыңыз, отбасыңыз аман есен болсын. Сау саламатта бәріміз болайық. Рахмет әбеке. Мынау бүгінгі мына біздің жиынымызда Болат ағаларының шәкірті әрі досыңыз Абай ата университетінің Дәурен Мұхамедиев деген бауырымыз келіп отыр екен. Филолог Абайдың қорғалғанын ғылыми қызметкері өзінің шәкірттерімен келіп отыр екен. Дәурен досыңыз ба? Ассаламу алейкум, қадірменді қалам қайраткерлері, ағалар, қадірменді әріптестер, және жас буын, студенттер, колледж және осы қасиетті қарашандар, 95 жылдық тарихы бар Абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университеті, математика, физика және информатика институтының, яғни бұрынғысы факультетінің студенттері отыр. Осы Болат ағамызға ниеттерін көрсету мақсатында жалпы енді мынау қазақ руханиятының тарихында бүгін айшықты күн олай дейтін себебіміз жалпы руханият өздеріңіз білесіздер ағаларымыз айтып өтті көп уақыттарыңызды алмаймын осындай отырған өзге де сол қалам қайраткерлерінің еңбектері арқылы туылатын ұлттық құндылық қой сондықтан енді сол құндылық бүгін тағы бір екі айшықты дүниеге толды оның сол бірі мынау Болат ағамыздың қайшылықтар дилеммасыменен 90 құрықтаулы кітабы жалпы осы Болат ағамен сол таныстығында ағалы інілі және концерт ағамызды өте жақсы айтты байланысты едім Болат ағамыз мынау қоғамдық жалпы мынау процеске өзінің қалам қуатыменен сергек санасымен әрдайым қалам тербеп қоғамдағы мәселелерді өлеңдер арқылы сыны арқылы публицистика арқылы одан кейін сол мынау жазушылық қыры арқылы әрдайым осы еңбектер арқылы насихаттап отырғанын білесіздер сонымен қатар мынау Абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университетінің жанындағы Абай университеті деген сол газет бар ай сайын шығып тұратын сол газеттің бас редакторы екенін біреу білсе біреуіміз біле қоймаспыз енді иә сондықтан енді мынау Болат ағамыздың қайшылықтар дилеммасы сол кітабында жалпы мынау 2023 жылдың 7-ші тамыз яғни август айында қазақ әдебиеті газетінде сол талант қайшылықта шыңдалады деген бір шағын мақалам шығып еді сонда да және қансейіт ағамыз мынау нұрлан ағамыз талдап өткен айғали ағамыз ердай ағамыз айғали талдап өткен сол мәселелер онда сол қамтылған сонымен қатар жалпы мынау ана тілі газетінің 6-шы осы 2024 жылғы 6 ақпандағы санында қазақ сөз өнерінің зергері деген тағы бір мақалам шығып еді онда сол Болат ағаның енді жалпы мынау болаттанушы болып иә абайтанушыдың болаттанушы болып жалғасып жатыр осыдылық сонда Болат ағаның жалпы сол мынау поэзиялық қуатты поэтикалық қуат мәселелері сөз болған еді сонда бір қызықты дерек жалпы мынау Болат ағамызға Қадыр Мырзалы ақын ағамыз абыз ағамыз деп айтуға болады қазақ өлеңінің ақбөкені деген атақ берген екен атаған екен сонымен қатар халық жазушы Герольд Бергерді білесіздер бір әзіл сөзі бар мынау поэзиялық мынау сипатын қарымын танытар кезде бір Болат ағамыз арнап айтқан шарахымбай всех шарахым бол деген яғни бұл жерде яғни әзілге негізделсе де сондай поэзиялық яғни поэтикалық қуатын осылай дәріптеп отыр енді кезекте мынау сөзімді қорытындылап мына бір дайындап келген құттықтауым бар еді сол құттықтауымды оқып беруге рұқсат етіңіздер сырты көк іші ақпаратқа көк түсіменен жазылды арнау өлең фотоны мен мынау Болат ағаның шақыруына енді сыпайлап тұрып ұрлап алдым десе болды енді бірақ өзім рұқсат сұрадым арбас шофарымды шақыруымыздан осы адресатқа осы фотоңызды алсам бола ма деп бұл кісі рұқсатын берді енді әзілдеп тұрғаным ғой жақсы белгілі ақын көрнекті публицист жазушы сақа сыншы республикалық халықаралық сыйлықтардың лауреаты құрмет орденінің иегері қазақстан жазушылар қазақстан журналистер одағының мүшесі абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университеті жанындағы абай университеті газетінің бас редакторы шарахымбай болат жұмыдұлына арнау
қазақ сөзден сарай жылдар мүсін, қадірлейді әрбір қазақ тұлған дұшын. Қасіретті желтоқсанның қаһарманы, сезінген болмысы мен ызғардышын, өр рухын зенгі көкте аспандаған, найзағай намысы бар жасқанбаған, жусанның иісінен өлең туып, таратқан жырларымды дастандалам. Ақынның ұлағаты елесінде, өркен жайған руханияттың кемесінде, қаламгер сақасыншы Болатаға, сын садақпен сөгетін көбесінде, қадыр мырза әліден баталғансың, қазақтың ақ көкелі атанғансың, теңіздей тереңдікте тебіреніп, сөз өнерінің зергері аталғаншын, өнегеңіз өрнекті асылдашын, көңіліңіз қуаныштан басылмасын, тілейміз бақ береке зор денсаулық, сүріңіз абыз болып ғасыр жасын. Құрметпен рухани ініміз, рухтас ініміз Дәурен Бақдәулетұлы. Рахмет. Әуелі өзіңізге рахмет. Мынау өзінің қарашаңырақ Абай атындағы университеттен арнайы келіп шәкірттерімен, бір топ студенттермен. Бұл университетте мен де бір жылдар жұмыс істеп едім, мен келдім сондықтан маған ынтастығы берсе. Осыдан екі күнде өзінің ата досым Серік Бақпаровтың 80 жылдығын тойлай беріп, оған шығарсам десіп шығар. Көп рахмет. Ал енді осында тағы да бір бауырларыңыз келіп отыр. Менің белгілі ақын, сазгер, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Талап Қараш деген ағаларым келіп отыр. Енді Талап Қараш бір ауыз сөз сөйледі, үлкен бар. Ақынның өзіне сөз береміз болады өзіне. Күндердің бір күнінде ақын анам Қанипа Бұғыбаева, қазақтың бір туар ақыны, мені жазушылар одағына алып барып, Болат Шарақбаймен таныстырды. Содан бері жұбымыз жазылмай дос болып келеміз, рухани сырлас болып келеміз. Тағы бір шегіміз, күндердің бір күнінде Шарақбай мені өзінің туған жері Қазығұртқа алып барды. Сен Қазығұртты көр деді. Сол Қазығұртты көріп, сол Қазығұрт пен Алатаудың байланысын естіп, Болатқа арнап мен бір күй шығарып едім. Қазығұрт сазы деген, сол күйімді орындап берейін. Микрофон түк керек жоқ.
сізге рахмет, керемет күй екеніңіз. Бірақ олап ағаларының жағынан бір атақ бердік қой жаңа. Жиырма бірінші ғасырдың махамбеті. Осы жиырма бірінші ғасырдың махамбеті Болат ағаларына тек талабынды шығарып күй шығарған жоқ. Атақты сазгер, композитор осыдан бір-екі жыл бұрын Қазақстанның мәдениет министрі болған Ақтоты Райымқұлова да тұтас не арнаған композитор арнаған шабыт деген ол орындалып жүр қазір. Ол сол Ақтоты Райымқұлованың қазір мұны қосам осы қазақ концертінің бас директоры болу керек. Сол қарындасы Болат ағасының жаңа шабыт деген тұтас композиция шығарған арнаған деген оны симфониялық оркестр орындайды. Ал енді осы мәліміз жақындап қалдық, өз сценарий бойынша бір сағат жиырма минутта бітіреміз дегеніміз, бітірейін деп жатырмыз, ойымызды тұрдық. Ал енді сөз кезегі, мына бүгінгі кештің иесі осы бәрімізді шақырып, басымызды қосып, әсіресе мынау көздері жәудіреп отырған қаракөз қарындастарымды шақырып, әсіресе қуанып отырмын. Студенттер барлығы. Бұнысы жай студенттер емес, сондай бір инженерлік оқу орнының студенттері емес. Автомеханика колледжі деген бұл қазір бізге өте керек колледж қазір мына. Сол мамандар жетпей жатыр осы салада. Әсіресе бізге инженер мамандар бұл ішінде қазақ жігіттері мен қазақ қыздары жетпей жатыр қазір біздің. Экономикамыз содан ақсап тұр қазір. Иә, сондықтан сізге рахмет айтамын. Ал енді сөз кезегі Болат Шарахымбай ағаларыңызға береді. Менің жанкүйерлерім, оқырмандарым, әріптестер, ағалар, інілер. Мына бүгін сол кісілерге келіп өздеріңіздің жылы лебіздеріңізді білдіріп, арзу тілеп жүрсіздер, соның бәріне көптен көп рахмет сіздерге. Әсіресе ең біріншіні оқырмандарға рахмет, балаларға рахмет. Енді бұл кітапханаға келудің өзі бірақ мен бетмесе ғой. Кітапханаға келіп, өзінің білімін толықтырып үшін бәрі кітапханаға келеміз. Білімді толықтыру үшін міндетті түрде кітап оқимыз, солай емес пе? Сондықтан сіздер кітапқа келіп, сіздермен көрісіп отырғанына, сіздермен жолығып отырғанына өз басым әне ризамын сіздерге. Енді мына жерде Қансейіт ағама бірінші рахмет айтқым келеді. Осыны жүргізіп беріңіз деп ұсыныс айтып едім. Бірден қабылдарды оған рахмет. Нұржан ініме рахмет айтқым келеді. Уақытын бөліп келіп жатыр. Мені бөкен отыр, ертаяға мұны қара, талап, операциялар сізге де көп көп рахмет. Бәріңізді осындай кеш бұйырсын. Сол жерде бәріңіз басымыз қосып, үйсіп арқа жақтап алып сүйіркелесіп жүретсіздермен. Біздің тілегіміз сол. Ал енді мына кітап енді тұсау көсер, кітап бүгін эфирге кітап тұсау көсері ғой енді бұл. Қансейіт айтқанның сөзден шығып отыр. Жалпы анау бұда жоқ ол. Осыны алып бұда сол айтпайын десем сөзім бар дейтін кітабымды тұсау көсері болған да осы 4-5 жыл. Сол кезде бір мақалам бар екіншілік туралы. Оны көп адам бірден аңғара бермейді екіншілік деген мағынаны не. Екіншілік, мен өзім екінші болмауға армандаймын негізінен, екінші болмаса кетейін деймін. Біз қазақтар, қазақ халқы, біз бірінші болуға жаратылғанбыз деген. О бастан, Алла тағала біз солай құтқарушы ретінде әлі бірінші болуға жаратқан. Әлемде әрқашан құтқарып жүретін өзі қазақ халқы. Қазақтан бұрынғы түріктер, түріктен бұрынғы сақтар деп жатамыз ғой, бәрі бір жалғыз дүниелер ғой бұның бәрі. Осылардың бәрі әлемнің құтқарушылары бәрі. Мәселен, сіздер енді қызық тақырып бұғындарды. Әлемнің нөмір бірінші құтқарушы кім? Кім айтады? Әлемнің бүкіл дүние жүзінің нөмір бірінші құтқарушысы, алғашқы құтқарушы кім еді? Ау, енді пайғамбар емес пе?
Нұх пайғамбар емес пе? Иә. Нұх пайғамбар адамзаттың нөмір бірінші құтқарушысы. Біз осы дәрежеге жетсек, мәселен, осындай өркениетте отырсақ, ол сол Нұх пайғамбардың арқасы. Оны аңыз деп қабылдағанымен, ол біздің санамызға орнығып қалған дүние оның бәрі. Сонда Нұх пайғамбар ол біздің әлеміміздің нөмір бірінші құтқарушысы болып табылады өздерінің тілесте. Қазығұрттың басында кемел алған ол әулие болмаса неге қалған дейтін бәрін білесіздер ғой, естімеген адам қадір жоқ қой. Сондықтан оның тараған ұрпақтарының барлығы мына қазақтар, ол Қазақстан жерінде тұр қазығұрттың. Яғни ол қазақтар да сол Нұх пайғамбар атасынан өнеге алып әлемнің құтқарушысы. Әрқашан құтқарып жүреді, әсіресе руханиятта құтқарады. Бұны айтайын деген біз мынау бірінші болуға ұмтылуымыз керек. Біз қазір әлемде бір үшінші ма, төртінші ма тұрмыз былай қарағанда. Бірақ біз дамып келе жатырмыз, дамып келе жатырмыз. Бәрі сіздердің арқаларыңызда дамып келе жатырмыз. Біз енді біріншіге ұмтылуымыз керек. Біз біріншіге ұмтылмай, бірінші болмай, біз еш уақытта аса дамыған ел бола алмаймыз. Қазір бірінші тұрғандар бар өзімізде, мысалы Америка, Қытай, Россияда әзір біріншіге ұмтылуымызда қарсы соғыстың бәрі сол үшін болып жатыр. Бізде қазақтар сол біріншіге ұмтылуымыз керек ойлаймын мен, екінші болмау керек бізде. Әрқашан біріншіге ұмтылуымыз керек. Мәселен өздеріңіз білесіздер, әл-Фараби дейді, бәріңіз білесіздер оны, әлемнің екінші ұстазы дейді. Осы Памирова Юсупова осыған қалай қарайсыздар? Мен өзім оған дұрыс қарамаймын. Бұл бәрі өтірік әңгіме бұл. Бұның барлығы мынау саясаттың күрделенген әбден сондай сәтінде туған ұғымдар бұны әдейі бізге лақтырып отыр. Мынау ресейліктер, еуропалықтар, өйткені әл-Фараби ол екінші ұстаз. Қазақтар әрқашан екінші болып тұрыңдар дейтін әңгіме бұның бәрі. Бұрын деген бұндай ұғым болған емес, ал оны тудырған осы бізге қарсы кейбір күштер, саяси күштер белгіледі одан жоқ. Ал қалай енді әл-Фараби әлемнің екінші ұстазы болды? Ол әрқашан бірінші ғой біз үшін, әсіресе қазақтар үшін әрқашан бірінші. Немесе мынандай ұғым бар, білесіздер, Жамбыл 20-шы ғасырдың Гомелі дейді. Оған қалай қарайсыздар? Ал сол Гомелден қосанына барып, Гомел біздің көне әлемнің Жамбыл деп айта ма? Айтпайды. Ондай ұғым жоқ мүлде. Сондықтан мен айтайын деген бұл жердің екінші болудан өзімізді алып шығып, сол бірінші қарай ұмтылуымыз керек. Әсіресе мен жас әсіздерге айтып жатқаным ғой, әсіресе техникалық вуздарды оқып жатқан кезде қазіргі дамудың барлығы, технологияның бәрі сіздерге көп нәрсе байланысты. Бірақ ол технологияның кез келгені әдебиетсіз ұшқыр ғой, әдебиетінің поэзиясы дамымайды. Бұл екеуін қатар алып жүрер. Бір қанаты рухани күш, екінші қанаты технология. Екеуін қосылған жерде, екеуі қатар қалған жерде ғана біз асыламыз, саламыз, итке самғай аламыз. Бірінші бөлімге әрқашан сонда ғана жетеміз, ал оған дейін жетпейміз. Сондықтан әдебиетке, әдебиетші болмасаңыздар да, жазуда тым болмаса, қатер, грамматикалық қатесі жазуды үйрену керек. Кейбір бізде профессорлар бар, мен журналист емеспін ғой, мен ақын емеспін ғой. Сол еме, ұстаздардың өзіне, профессорларға қате жазуға бола алмайсың ба? Өздері білім беріп жатыр ғой, солай емес пе? Қате жазуға болмайды. Тым болмаса өзіңіздің ойыңызды қағазға сауатты түрде, ұшқыр түрде, ұшқыр тілмен жеткізе білудің қамын жасауымыз керек. Сонда біз дамимыз, оған дейін дамымаймыз. Сондықтан қатты айтып кеттім, айтып беріңіздер. Мына әңгімеге келіп жатқаннан кейін осылай. Ал бәріне де рахмет, мына кеш уақыттарыңызды бөліп, мына менің қуанышыма ортақтасып отырғанда мұған бәрі рахмет. Осы Жамбыл кітапханасының ұжымына, менің құрдастарым кіреді, қарындастарым бар, құрдарым бар, міне менің шәкіртім, өзімнің інім бар, солардың бәріне мұнан бір алғыс. Дәурен, сізге де шәкірттеріңіз де, мен де шәкірттерім бар. Келіп осы ортақтасып бірге болып жатқандарыңызға қуанышым, бірге болып жатқандарыңызға көп. Айбар.
бері осы бөкеннің ауылы дегеннен ең сүйіп оқитын өлеңдерінің бірі бар. Осы жерде отырған студенттер естісін деген мақсатпен. Бөкеннің ауылы. Осы жерде кіндігімнің қаны тамған, оттай ыстық демім табы қалған. Осы жерде әкем мен шешем жатып көзімнің қарасы мен ағы болған. Әуелден ақ тағдырлас сырлас бәрі, таусылмаған тәмсірі, жыр дастаны, бала күнінен бір өскен ақ бөкеннің осы ауылда тұралды құрдастары. Ынтымағы жарасқан, ырыс болып ырыс бағы, ойлайтыны бәрінің ұлыс қамы. Алматылық бұл күнде бөкенбайдың осы ауылда жасайды туыстары. Көңілі түсе бұрқырап шекелері, жеті анақтар аспанға көтереді. Алғаш рет қол соққан өлеңіне осы ауылда тұралды көкелері. Осы жерден атылып асық тарман, осы жерде бәденім айшып талған. Алғаш рет бұл бөкен осы ауылдың қызыл көйлек қызына ғашық болған. Қайыр малай құйылып пердедегі шығаратын сүйреліп төрге мені. Мырзаға деп ат берген бөкежанға осы ауылда тұралды жеңгелері. Ауылымды кімге де үлгетемін, көңілімді, елімді күн көтердім, ағасының жырларын жатқа соғар әлілері тұралды бұл бөкеннің. Мекен еткен бұл күнде бас қаланы, бұл қалада басқа жұр, басқа бәрі, көп қабатта тұратын бөкежанның осы ауылдан ғұмыры басталады. Әлі талай осында ат құрады, қоңыраудың көңілдің қақтырады, шырағданың жүректің жақтырады. Кіндігінен байланған осы ауылға Алла жазса бұл бөген келіп тұрады. Ал тілеке аудан Болатағы осы мынау бүгінгі тұсауы кесіліп таныстырылып жатқан қос кітабымыздың ғұмыры ұзақ екеніне мен кәміл сенемін. Артыңыздан осы жерде отырған барша әдебиет саласындағы ағаларымыз, үлкен аталарымыз ретінде, арттарымыздан ерген інілеріміз ретінде біз сіздерге қарап ой түзейміз. Келесі екінші үшінші томы шыққанша Алла қаласа осы екі кітапты оқып тауысып қоямыз осы жерде. Рахмет аға. Рахмет бауырымызға бұрын. Өте жақсы деп айтады. Біздің болашағымыз жастар ғой бүгін. Осындай қазақ поэзиясын жақсы көретін, осындай жақсы әндеріміз көп болса біздің әдебиетіміздің де бағы жанып домбырзақ болады, соған көзім жетті. Тағы рахмет етеміз. Жа өзің ашып едің. Өзің жанды ақыйсың. Кешіміз аяқтай, кездесуімізді студенттерге үлкен рахмет айтамын, ұстаздарына рахмет айтамын. Сабыр сақтап отырыңыздар. Енді келесі Олат бауырымыздың кітабының тұсаукесеріне келіп кездескенше аман сау болыңыздар. Студенттер бүгін келмесеңіздер, біздің кітапхананы алғаш көріп отырсаңыздар. 24 сағат, жеті күн жұмыс істейміз, осы Алматы қаласында екі кітапхана жұмыс істейді. Осы жамбыл атындағы қалалық студенттер кітапханасы жасасындар деген сіздер, әрқашан келіңіздер, кітап оқыңыздар, жаңалықтарыңызды ағалар қалай жақсы айтып кетті. Кітап оқыңыздар, өрістеріңіз кеңейеді, байлықтарыңыз молаяды. Кітап оқыған білімді болсаңыздар, қандай ортада жүрсеңіздер де мерейлеріңіз үлкен болады, ортада жүргенде абыройларыңыз биік болады. Өйткені білімдісіздер ғой, қай жерде жүрсеңіздер де абыройлы боласыздар. Сондықтан келіңіздер, әрқашан кітапханамыз ашық, тегін кітап оқыңыздар. Ал енді Болат аға, кітабыңыздың тұсаукесері өтті, құтты болсын. Әрқашан сізге жақсылық тілеймін, жазамыз таусылмасын. Сіздер кітап шығара беріңіздер, біз алтын көпір болып автор менен оқырмандардың арасында таныстырып осындай кеш ұйымдастырып отырамыз. Жазарымыз таусылмасын.